негізі Қазақстан халқы ассамблеясының қайырымдылық керуені акциясы ол қазіргі таңда әлеуметке өте қажетті акция деп есептеймін. Республикалық форумға біз Ақтөбе облысынан жомарт жан номинациясы бойынша марапатталатын Дару үлкен клиниканың президенті біздің меценатымыз көп осы оқыс көлемінде көптеген қайырымдылық акцияларына қатысып қолдау көрсеткен Елеуов Ғалымжан мырза марапатқа келіп отырмыз. Әрине облыс көлемінде жыл бойына тек қана үлкен меценаттар емес, сонымен аудандарда да осы бағыт бойынша көптеген жақсы игі істер атқарылды. Ақтөбе облысы бойынша 36 миллионға дейін қаржы көлемінде 2000-ға жуық осы көмекті талап ететін, қажет ететін біздің тұрғындарымызға сондай көрсетілді, қайырымдылық көмек қолдау көрсетілді. Бұл жұмыс тек қана аудан қала емес, негізі әрбір жеке кәсіпкердің өзі, әр үлкен-үлкен кәсіпорын, мекемелер, сонымен қатар мемлекеттік қызметкерлердің өзі қайырымдылық жасауға құлшынысы жақсы, өйткені енді біздің өзіміз мұсылмандарда бар ғой, мүмкіндігінше әрине қолынан келсе жақсылық жасап қолдау көрсету. Оның үшін әрине көп балалы аналарға жаңағы денсаулығына байланысты көмек талап етіп отырған бүлдіршіндерге және де басқа категорияларға осы жұмыс жолға қойылған. Алдағы уақытта да әрі қарай жалғасады деп есептеймін.